Ал батыс Қазақстан облысында баға өсімін болдырмау мақсатында әлеуметтік тұрақтандыру қорынан таяу уақытта тауарлық интервенция жасау жоспарланған. Сонымен қатар кейбір өнім түрлерін өзге облыстардан жеткізу мүмкіндіктері қарастырылуда. Өйткені азық-түлік қымбаттап барады. Мәселен, күні кеше ғана 90 теңгеден сатылған картоп бүгін кейбір сауда нүктелерінде 150 теңгеге жеткен. Әріптесім Ерденбек Жылқайдарұлы әңгімелейді. Азық-түлік алу үшін ауылдан келген ағайынның атпасын тірер жері Оралдың орталық базары. Бірақ бүгін базарға келгендер бағаны байқап, басын шайқап қайтты. Өйткені бір қатар өнім түрі бір түнде қымбаттаған. Дегенмен азық-түлік құны барлық жерде бірдей көтерілген жоқ. Ірі гипермаркеттерде баға бұрынғы деңгейде. Осы орталық базардың жанында көтерме саудамен айналысатын кәсіпкер Нұргүл Ашықова да бұрын әкелген өнімдерді ескі бағамен сатамын деп отыр. Өз әріптестерін пайда қылмай, халықтың жағдайын ойлауға шақырады. Шапқылап, қапшық-қапшық тамақ алып, ондайға даже ондай нәрсеге бару керек емес. Тамақтың енді мөлшері қандай көлемде, қандай запас бар екен мен білмеймін, бірақ та бір айлық мынандай бір жағдайға бола осыншама ажиотаж жасауға болмайтын нәрсе бұл деген. Өзімнің тарапынан қазір осы жерде тұрған заттар ертең осы қақпен сатылады. Тұрғындар тарапынан бірнеше мәрте арыз түсуіне байланысты мына орталық базарды қарап жатырмыз. Бір екі орында картоптың бағасы 150-ге баға көтерілген, оны байқадық біз. Көріп тұрсыздар, қоймаларда картоп қойменесі, марковымыз бар, сәуіміз, пиязымыз бар, бар жеткілікті. Себебі одан бөлек Павлодар, Қарағанды облысынан сөйлесіп жатырмыз, олардан да тікелей сатып алатын мүмкіндіктер қарап жатырмыз. Сондай ақ бағаны бақылауда ұстау мақсатында тұрақтандыру қорының да мүмкіндіктері пайдаланылмақ. Биыл қорға қазынадан 320 миллион теңге бөлініп, жергілікті өндірушілермен жыл басында форвардтық келісімдер жасалыпты. Баға бойынша тауарлық интервенцияны бастадық. Қазіргі таңда осы сенбіде бізде ауыл шаруашылық жәрмеңкесі өтті. Қала халқы жаңа төменгі бағалармен осы тұрақтандыру қорының жаңа тауарларын алды. Және де алдағы уақытта да осы бағытта жұмыстан бастап жатыр. Тұрақтандыру қорына күні бүгін 800 тонна ұн, 500 тонна картоп, 90 тонна ет және басқа да әлеуметтік маңызды азық-түлік түрлері алынған. Тауарлық интервенциямен қатар бағаны өсірмеудің өзге де жолдары жергілікті билік тарапынан ойластырылуда. Батыс Қазақстан облысынан Ерденбек Жылқайдарұлы, Руслан Ғазезов, хабар 24.